Сағынсам, сағындым деп айтатын шығармын енді. Е, мына жақтан кейін бір апта Ера, Ера, Ера болады. Қойшы, сағындым, ей. Шын айтамын. Ера деп айтпай ақ қойсын, дос ретінде сағындым, короче, мақма. И өзім айтып отырмын ғой, дос ретінде сағындым. А, хорошо. Нормально. Сразу айтайын, қанша батыл ойнаймыз? Қойшы. Бір батыл, бір батыл эле ойнап көрелүчү, сенин активиң күчтүү да. Давай, бір батыл болса, бір батыл. Утуп калабыз биз. Достар, давай, достар, ұтылып қалмайық, достар. Бір батыл, бір батыл. Сүйлөп эле отурайынчы, сен жакта лайкты карасаң, достар, кет, басабыз, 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 кет, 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 кет. Достар, экранды екі реттен басамыз, достар. Экранды екі реттен басамыз. Екі реттен бассаңыздар, екі рет болады. Үш реттен бассаңыздар, үш рет болады. Эра, Дамыл Ау. деген эмне? Эмне ал? Дамул деген әскер ғой. Усер, рахмет, Усер. Мен өзім жасағым ғой. Жок, аны ким чыгарды? Ким чыгарды? Кино ғой, кино, Дамул деген әскер деген кино. Жумонг қой, Жумонг. Сосоно Эсая деген әйел де бар ғой. Сосоно. Негизи Эра айтса, куам деп. Лобели, рахмет, Лобели. Көзін байлап қойып. Садақ атады ғой. Ақмарал, рахмет, Ақмарал. Көзін. Деп атады ғой. Достар, ұтылып қалмайық, достар. Қайрош, жарайсың, Қайрош, бауырым. Е, Жазбагыла, Дамул деп жазбагыла, жазбагыла бияка. Мазамдап жатыр ма? Рахмет, рахмет. Жаман нәрсе емес қой, Дамул деген әскер, өзім оқырмандарым ол. Кандай машина бар сиздерби? Э, Дамул деп өзүнө барып жазгыла бар. Өзүнө барып жазгыла. Мага эмне жазып атасыңар? Дамул болсоңор, өзүңөргө дамулсуңар. Иди домой. Достар, Ақмарал, рахмет. Баарыңызга рахмат. Жаман, жақсы нәрсе ғой ол, жақсы нәрсе ғой, Шопи. Кетчи бар. Бак- Дамул, Дамул эмне куам, а? Бегайым, рахмат. Юсар, рахмат. Достар, кетип өтөлү. Нуркыйса, рахмат. Айду, рахмат. Эмне? Достар, арасында естіп қуып тұруға болатын шығар өзі, нормально, иә? Вирус дейсің ғой деймін. Айбала, рахмат. Мальбара, рахмат. Достар, кетип өтөлү. Шопи, сен де менің тұрақты оқырманым болсаң, атының жанына міне птичка қойып қой. Көкпен. Сен. Мақма? Тұрақты, сен менің тұрақты оқырманым болсаң, анау Ера дегеннің басына жұлдыз қойып ал, жарай ма? Жарай ма? Сенде, Еркек достар, сенде жұлдыз бар екен ғой, иә? Сенде кеттік де уталы, сондай. достар, кеттік, еркек. Удвоение, удвоение, кеттік уталы. Шопида да знак бар екен, достар. Бәріміз аттарымыздың жанына мына Айко деген қыз қойып қойыпты, жарайсың. Андай птичка қойып қойыңыздар, достар. Осы птичка қойып қойыңыздар. Йо, мынаны қарасаңыздаршы, достар. Мынаны қарасаңыздаршы, мына птичканы қарасаңыздаршы. Ё-моё. Эх, Дамыл деп жазып алачы, нервім ойнады уже. Аднан, рахмат. Ақмарал, рахмет, Ақмарал. Достар, кетіп басабыз экранда. Ера, Самат, ау, Нигина Алматыға келіп тұр ғой, жолықтың ба? Мен Шымкенттемін, Шопей. Бара салмадың ба, жақын ақ қой? Oh my god, жолықпай айтқан жоқ па барып? Сен дағы кел, тосып алабыз деп кішкене қыдыртпайсыңар ба? Астананы көрсетпейсіңер бе? Шымкентті көрсетпейсіңер бе? Алматыда мне скучно, мне скучно деп атат Нарина. Ой, Айналайын, Алматыға баруға тиым болмай жатыр ғой. Рахмет, рахмет, бауырым, рахмет. Машинаң бар ғой, машинамен бара сал да, тыйын не қыласың? Машина жаяу бармайды ғой, аяқ бензинмен барады. Рахмет, рахмет. Су құйып бармайсың ғой дейсің. 2 күн, 2 күн отырсаң жетеді ғой стримде. Нигина, Нигина үшін 2 күн эфирде отырып, мен Нигинаға барайын. Сен келсең, күтіп аламын, еркекше. Ойбай. Достар, давай, достар, достар. Достар, кеттік қалай? Құтала деймін. Снайп, снайп, достар, кеттік, снайп. Бері эле ойын ойнайбыз, достар, кеттік. Үч финал кетеличи, үч финал кетели. Мен қуайын дедім, что-то ше. Біртүрлі болып жатырмын. Ұтылып қалмайық, достар, ұтылып қалмайық. А курткамен неге бетін жеп отырсың? Шопи, бір нәрсе айтсам бола ма? А, екі нәрсе айтсаң болады. Сені бот десем ренжіп қаласың ғой, ренжімейсің ба? Ренжімейді ғой, маған айтады ғой. Е, онда бот. Солай. Рас, екінші ойнамаймын мен сенімен, Ера, құр бар. Өлі, Қайрушқа ботсың деп айтыпсың ғой сен. Маған айтатын едің ғой. Ой.